Айтану әдімі Нұрболат қазы. Айкетайым Гүлімін, анашымның Нұрымын. Ал енді отбасымен таныстыратын болсам, отбасымыздың тілегі Асқар тау әкешім Нұрболат, аяулы мерімді жүрегі кен анашым Әсемгүл. Бауырларым Айдос және Айбол. Үйіміздің кенжесі Еркетай, інім Асултан. Біздің отбасымыз спортпен айналысқанды жақсы көреді. Әкем волейбол, спорт түрін ұнатады. Анашым велосипед тепкенді жақсы көреді. Айдос ағым самбо күресінен қатысады. Бірнеше жарыстардан жүлделі орындарын иесі. Айбол ағым футбол ойнағанды өте жаратады. Ал өзім мен қазақтың ұлттық ойынын асық атуды ұнатамын. Ал кішкентай іні Айсултан доп ойнағанды өте жақсы көреді. Спорттың адам өмірінде алатын орны зор екендігін бәріміз білеміз. Спортпен айналыссақ, адамның денсаулығы мықты, өзі шыдамды болады. Біздің ата-бабаларымыз тәні саудың жаны сау деп бекер айтпаған. Сондықтан шынырсақ, шымыр боламыз. Спорт денсаулықты жақсартады. Спорттың қай түрін алсақ та, барлығы да денсаулыққа пайдалы. Спорттың мынандай түрлерін атай аламыз. Ханки, шаңғы тебу, футбол, волейбол, баскетбол, бокс, еркін күрес, велоспорт, жүзу, тағы басқа түрлерін бар. Егер адам осы түрлерімен бірімен айналасса, өмірінде маңызды жетістіктерге жетеді. Жастардың қалауы спорт, спорт, спорт. Жеңістің алауы ерліктің алаңы. Асық ойыны қазақ халқының дәстүрлі ұлттық ойыны. Асық ойыны күндіз де, түнде де ойнайды. Асық ойынның мындай түрлері бар. Құмар, бәйке, омпы, алшы, хан, тағы басқа түрлері. Асық ойнаған кезде жүгіресің, секіресің, көздейсің. Тегізесің, жинесің, жинесің, ұтасың, асыққа бай боласың. Міне, асық ойының кереметі деп осыны айтады. Ну, что за мочи?